Аның құдіреті, ұстаз деген сол екен, осы үйретеді екен. Мектеп қой бұл. Сол кісілерден қасында жүріп үйренгенім, әсіресе марқұм ұстаздың қасында жүріп көп үйренгенім, қай жерге барса, сол адамдардың деңгейінде сөйлеп береді ғой. Мысалы, медицинский саламен барама, медицинаның тілімен сөйлеп береді. Жаңағы өкіметте істейтін адамдармен ба, өкіметтің тілімен сөйлеп береді деген сияқты. Жалпы қай адамдармен өтсе, сол деңгейде сөйлейді, сөз өтімді болады. Ерсін деген жігіт бар. 5 қырағаттан пайғамбарымызға силсиламен шығады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның аузынан қалай Құран айтылады, солай оқып бере алады. Түсінесіз ба? Оңай емес қой, Ондай адам Қазақстанда бірең сараң ғана. Ол сіздерге бұйырып отыр. Абдуғаппар ұстаздың қасында көп жүріп көрдік. Адамдар ойлайды ол кісіні өте қатал, адамға қатты сөйлейді деп ойлайды. Жоқ, өмірде ол кісі өте жұмсақ. Біздің қасымызда